Сәлем! Сіздің осында екеніңізге қуаныштымын. Сіз дұрыс уақытта және дұрыс жердесіз. Бұл сәтте сіз осындасыз. Сіздің қолыңызда нақты саяхат картасының маршруты бар екенін елестетіп көріңіз. Ол егжей тегжейлі, дәл және дәйекті. Бұл маршрут – өзін өзі терең танудың және дамудың жолы. Әр қадам сайын сіз бақытты және саналы өмірге жолды жеңілдететін пайдалы трюктерді табатын боласыз. Алған біліміңізді бірден іс жүзінде қолданыңыз. Сонда ғана сіз нәтижені көріп және сізге не керек екенін түсінесіз. Нақты маршрут сізге жолда қалмауға көмектеседі. Әр бұрылыстың артында сізді жаңа жаңалықтар күтеді. Өз бойыңыздан сізде бұрыннан өмір сүріп жатқан ішкі даналықты және күшті ашасыз. Иә, бұл сапар сіздің назарыңызды және уақытты қажет етеді, бірақ бұл қызықты тәжірибе болады деп уәде беремін. Бұл сіздің өміріңізге үлкен әсер етеді, байқап көруге тұрарлық. Бұл жолда медитация сіздің басты көмекшіңіз болады. Ол бәрін жұмсақ нұрмен нұрландырып, ақылдың тамаша қасиеттерін шырақ сияқты ерекшелендіреді. Бастапқыда үнемі медитация жасау оңай болмауы мүмкін, бірақ көп ұзамай жүздеген бұлақтар мұхитқа сәлем бергендей, сіздің кішкентай қадамдарыңыз бен күш жігеріңіз нәтиже бере бастайды. Сонымен, зейін тәжірибесі сіздің өміріңізді бірте бірте жақсы жаққа өзгертеді. Ойларыңыздың анық болғанын байқайсыз, әлемге кең және шығармашылық көзқараспен қарайсыз. Мен бұл сапарда сізбен бірге боламын, жақын болып, тікелей қолдап отырамын.